Армыстар, құрметті көрімен, тікелей эфирде хабар арнасын қорытынды жаңалықтары сіздермен Сағыныш Әбікей. Алдымен бүгін көретіндеріміз. Денсаулыққа салынған инвестиция. Еліміздің денсаулық сақтау саласына кім және қанша қаржы құйды? Плюс 17 градус. Павлодардағы пәтерлерде сынап бағанасы төмендеді. Тақыр жерге не өсет? Елорданың жас ғалымдары тың жаңалық ашты. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі туралы конвенцияны ратификациялау туралы Қазақстан Республикасының заңына қол қойды. Бұл құжатқа былтыр 12 тамызда Ақтау қаласында өткен 5-ші Каспий саммиті барысында Қазақстан, Әзербайжан, Иран, Ресей және Түркменстан президенттері қол қойған болатын. Конвенцияда 5 елдің Каспий теңізінің суын, түбін, жер қойнауын, табиғи ресурстары мен әуе кеңістігін пайдаланудағы құқықтары мен міндеттемелері айқындалған. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев Ақтау саммитінде сөз сөйлеу кезінде конвенцияны Каспий теңізінің конституциясы деп атап, бұл құжат өңірдегі қауіпсіздік, тұрақтылық пен өркендеудің кепілі деп мәлімдеді. Құжатта қазіргі заманғы қауіптер мен қатерлерге қарсы тұру, төтенше жағдайларды ескерту және жою мәселелеріне ерекше назар аударылған. Конвенцияға сәйкес Каспий теңізінің айдыны түрлі тәртіптегі аймақтарға бөлінеді. Қазақстанның Еуразиялық экономикалық одаққа мүше болуы отандық тауар өндірушілердің сыртқы нарыққа шығуына қолайлы жағдай жасайды. Мысалы, 2015 жылы біз Вьетнаммен еркін сауда аймағы туралы келісімге қол қойдық. Ал былтыр Иранмен келісімге қол қойылды. Бұл қазақстандық тауарлардың 180 миллион тұрғыны бар нарыққа шығуына мүмкіндік беріп отыр. Енді Мысыр, Израиль, Үндістан, Сербия және Сингапурмен сауда келісімі бойынша келіссөздер жүріп жатыр. Алайда одаққа мүше елдер арасында біраз кедергілер де бар. Ол туралы бүгін Сенатта өткен үкімет сағатында айтылды. Сюжет көрейік. Қазақстан Еуразиялық экономикалық одаққа мүше болғалы 5 жыл. Былтыр кеден кодексі күшіне енді. Соның нәтижесінде одаққа мүше елдер кедендік құжаттарды электронды түрде пайдалануда. Дегенмен біршама кедергілердің барын бүгін Сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев айтты. Мысалы, әлі күнге дейін мүше мемлекеттер серіктес елдердің мүдделерін ескермей, өз ішкі нарықтарын қорғайды. Бұған қоса, өзара сауда-саттық, тауарларды транзиттеу және ішкі нарыққа қол жеткізуге де қиындықтар бар. Осылайша кәсіпкерлеріміз бірқатар астыртын кедергілерге тап болып отыр. Все это негативно сказывается на взаимной торговле. Мұндай жағдай сыртқы саудаға теріс әсер етеді. Бизнес қоғамдастығының еуразиялық интеграцияға деген сенімсіздігін тудырады және интеграцияның дамуына қиындықтар келтіреді. Әлемдік қаржы және тауар нарығындағы тұрақсыздық, санкциялық тексерістер еуразиялық экономикалық одақтың интеграциялық әлеуетіне теріс ықпал етіп отыр. Сондықтан да мүше мемлекеттер сауда экономикалық саясатын үйлестіру керек. Ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов бұл кедергілерді жоямыз деді. Бүгінде 70 кедергіден тұратын тізім анықталған. Олардан ада болу үшін жол картасында бекітіп қойған. Одаққа мүше мемлекеттер қазір еркін тауар айналым үшін бірлесе жұмыс істеп жатыр. Өйткені сауда-саттықты дамытуға барлығы мүдделі. Мы сейчас готовим. Техникалық кедергілерді жою үшін техникалық регламенттерді қабылдау бойынша жұмыстар жүргізілуде. Осылайша бүгінде 47 техникалық регламент қабылданды. Мұның бәрі бірыңғай талаптарға сәйкес келетін тауарлардың ортақ нарығын қалыптастырады және тауарлардың кедергісіз айналымына ықпал етеді. Биыл тасымалданатын бақылау пункттерінің тізімі жойылды. Ол арқылы халықаралық көліктік тасымал кітапшалары арқылы жүктер тасымалданады. Былтыр 11 айда Қазақстанның Евразиялық экономикалық елдермен тауар айналымы 17,1 миллиард ақш долларына жеткен. Экспорт 10%-ке өсіп 5,3 миллиард долларға, ал импорт 11,8 миллиард долларға жетті. Инвестицияның тамырына да қан жүгірген 1,2 миллиард ақш долларына жетіпті. Енді мүше мемлекеттердің алдында ортақ міндеттер тұр. 2025 жылға қарай одақ аясында газдың, мұнай мен мұнай өнімдерінің ортақ нарығы қалыптасу керек. Бірақ Қазақстанның нарығында жанар-жағармайдың бөлшек саудадағы бағасы өспейді. Бірыңғай цифрлық кеңістікті дамыту үшін Қазақстан тарапы Еуразиялық электрондық еңбек биржасын құруды да ұсынып отыр. Айбар Төлжанұлы, Азамат Саметов, қорытынды жаңалықтар.
Отандық нарықта жанар-жағармайдың ортақ бағасын реттеуде көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Жақын арада қарашығанақ жобасы бойынша мұнай өнімдерін бөлу әдістемесі нақты келісімге қол қойылады. Бұл туралы бүгін энергетика министрлігінің кеңейтілген алқа отырысында мәлім болды. Естеріңізде болса, қарашығанақ консорциумы акционерлері Қазақстанға 1,1 миллиард доллар өтемақы төлеу жөнінде келісім бекілген болатын. Алдағы 5 жылда газ өндірісімен жаңа ұңғымалардың құрылысына 5 миллиард доллар инвестиция құйылмақ. Айта кетейік, былтыр 90 миллион тоннадан астам қара алтын өндіріліп, рекордтық көрсеткішке жеткен. Бұл қарашығанақ пен Қашағанда өндіріс көлемінің көбеюімен байланысты. Елімізде тек мұнай ғана емес, көгілдір отын қоры бар, кен орындарын анықтау жоспарланып отыр. Министерство держится на постоянном контроле. Сарыарқа магистральды газ құбырының құрылысын министрлік бақылап отыр. 1700 жұмыс орны құрылмақ. Ал пайдалануға бергенде 200 адам еңбекпен қамтылады. Елбасы қауіпсіздік кеңесінің отырысында газ ресурстары бойынша геологиялық барлау жасау қажеттігін тапсырды. 2021-2025 жылдарға арналған геологиялық қызмет бағдарламасын жасаймыз. Жалпы осы энергетика, оның ішінде мұнай мәселесі үнемі әлем назарында. Қаралтының саудасы, оның бағасы сағат сайын құбылып отырады. Ендеше осы және өзгеде жаһан жаңалықтарына шарттарап айдарында кеңірек тоқталайын. Босфор бұғазында жаңа ереженің қабылдануына қауіпсіздік және экологиялық факторлар түрткі болды. Түркия энергетика стратегиясы және саясатын зерттеу институтының басшысы Оғузхан Акенер бұғазда кезекте тұрған Қазақстан мен Ресейдің мұнай танкерлеріне қатысты пікірін осылай білдірді. Айтуынша, соңғы уақытта бұғазда кемелердің қақтығысы жиілеп кеткен. Еске салсақ, 41 миллион баррельден астам мұнай тиелген Қазақстан мен Ресей танкерлері Босфор бұғазында бірнеше аптадан бері кезекте тұр. Бұған өткен жылдың күзінде енгізілген жаңа ереже себеп. Бұғаз кешіштерінің жаңа ереженің қабылдануына қауіпсіздік және экологиялық факторлар әсер етті. Сондай-ақ, бұғаз тасымалын халықаралық стандарттарға сәйкестендіру мақсатында енгізілді. Қазір кеден министрлігі бұғаздағы кептелісті азайту үшін арнайы жоба бастатпақ. Алдағы уақытта Стамбул каналының іске қосылуымен жерорта теңізіндегі тасымал мәселесі де толық шешіледі. Ал Өзбекстанда шетел валютасын заңсыз сатумен айналысатын бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жалпы көрші ел қылмыстық және әкімшілік кодексте түзетулер енгізді. Жалпы бұған дейін заң бұзушылар тек қоғамдық жұмысқа жегілу сияқты оңай жазамен құтылатын. Оған қоса әкімшілік айыппұл мөлшерде еселеп артқан. Өзбекстанда 2017 жылдың 42 айынан бастап банкілерде валютаны еркін айырбастауға рұқсат берілді. Есесіне көлеңкелі бизнеске тыйым салынды. Валюта саудасына шек қою соңғы кездері мықтап қолға алынды. Бұл бірінші кезекте Өзбекстанға деген сенімділікті арттырады. Екіншіден экономикалық өсім болады. Мемлекеттік ірі және шетелдік банкілер ашық саясат ұстанып валютаны еркін айырбастауға көшті. Дегенмен әлі күнге дейін қара базарларда шетел валютасының сатылуы кездеседі. Еуроодақ Брексит бойынша келісімді қайта қарамайды. Бұл туралы Еурокомиссия басшысы Жан-Клод Юнкер мен премьер-министр Тереза Мэйдің Брюссельде өткен кездесуінен соң белгілі болды. Ұлыбритания үкіметінің басшысы келісімнің кей тұстарын өзгертуге ниетті. Алайда бұл жолғы жүздесу еш нәтиже бермеді. Юнкер мен Мэй осы айдың соңына дейін тағы бір рет кездеседі. Айта кетейік, Ұлыбританияның Еуроодақтан шығу жөніндегі келісімде дау туғызып отырған мәселе Ирландия Республикасы мен Солтүстік Ирландия арасындағы шекараға қатысты болып тұр. Келіссөз барысында президент Юнкер Брексит бойынша келісім екі тарап жан-жақты талқылаған құжат екенін және оның қайта қаралмайтынын айтты. Бірақ Еуроодақ құрамындағы 27 елмен Ұлыбритания мақұлдаған саяси декларацияға өзгерістер енгізуге дайын екенін жеткізді. Шешім Еуропарламентте талқыланып, содан кейін оны одаққа кіретін әр ел бекітуі тиіс. Ел жаңалықтарына қайта келсек, Қызылорда облысында жылына 140 мың тоннадан астам тұрмыстық қатты қалдық жиналады. Алайда оның 4% ғана қайта өңделеді. Қалғаны арнайы полигондарда үйіліп жатыр. Дегенмен алдағы уақытта аймақтағы қалдықтарды өңдеу үлесін 60%-ке жеткізу жоспарда бар. Ол үшін қандай жүйелі жұмыс жүргізіледі? Сыр өңіріндегі тілшіміз Нұрлан Жақыпбеков тақырыпты тарқатады. Мынадай автокөлік шинасын жерге көмсе, 150 жылға дейін шірмейді. Ал осындай дөңгелектің 1 тоннасын өртесе, ауаға 250 келі күл мен 450 келі улы газ бөлінеді екен. Енді барлық ұйымдар осындай шиналарды арнайы
кәдеге жарататын орындарға өткізуі тиіс. Ал жеке тұлғалар үшін әр келісіне 5 теңгеден қаржы төлеуде қарастырылған. Қызылордада әзірге автокөліктің ескі доңғалағын қайта пайдаға жарататын бір ғана өндіріс бар. Онда спорт алаңдарына арналған резеңке үгінділер мен су түтікшелері шығады. Шикізатты жаңағы жеке адамдар тапсырады, ақшаға тапсырады, және бізді қазіргі судың тапшылығының кесірінен көп егістер егілмей қалып жатыр. Соның арқасында біз өз түтікшігімізді 70%-ға дейін суды үнемдеп, осы екінші пайдасында тигізіп жатырмыз экологияға. Темір тұлпарлардың тозған дөңгелектері кәдеге жаратыла бастады. Дегенмен одан өзге мыңдаған тонна қатты тұрмыстық қалдықтар әр жерде тау болып үйіліп қалуда. Мәселен, Қызылорда қаласындағы 20 жылдан астам уақыт пайдаланып келген қоқыс полигоны аузы мұрнынан шығып тұр. Ал 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап отқа қауіпті қалдықтарды, пластмасса мен полиэтилен қалдықтарын, құрамында сынап бар шамдар мен басқа да заттарды, түсті және қара металдардың сынықтарын тұрмыстық қалдықтармен бірге көмуге тыйым салынды. Осыған байланысты жыл соңына дейін қауіпті қалдықтарды бөлек жинау және кәдеге жарату үшін сұрыптау кешенінің құрылысы жоспарланған. Сұрыптау кешені іске қосылғанда қалдықтарды өңдеу үлесін 60%-ға дейін жеткізу жоспарымызда бар. Қуаттылығы 60 мың тоннаға арналған жылына. Сонымен қатар ана қалдықтарды бөлек жинау мақсатында Қызылорда облысына 2850 арнайы бөлек контейнер қойылды. Бүгінде облыстың елді мекендерінде өнеркәсіптік және тұрмыстық қалдықтарды жинау үшін полигондар салуға 145 жер учаскесі бөлінді. Қазалы және Қармақшы аудандарында 2013-2015 жылдары полигондар салынды, ал Арал және Сырдария аудандарында полигон құрылысының жобалары дайындалды. Дегенмен болашақта түрлі мемлекеттік бағдарламаларды пайдалана отырып, аймақта қоқыс өңдеу бағытындағы өндіріс орындарын ашу басты басымдыққа ие болады. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Руслан Айтманбетов. Қорытынды жаңалықтар. Қызылорда облысы. Қалдықты өңдеуді бір жағынан осы ел тұрғындарының денсаулығын жақсарту жолында атқарып жатқан игі шара деп қабылдау қажет. Жан саудың тән сау демекші, жалпы ол денсаулығын нығайту үнемі назарда. Мемлекет тарапынан бұл бағытта талай ілкімді бағдарлама жүзеге асырылып жатыр. Сөзіміз дәлелді болу үшін осы саладағы тың жаңалықтарға ойыссақ. 2025 жылға дейін әр өңір әкімшілігі мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 201 нысан салады. Бұл туралы денсаулық сақтау министрінің орынбасары мәлімдеді. Алексей Цой айтуынша, құрылыстың жалпы құны 1 триллион теңге. Оның сыртында 17 ірі көп салалы аурухана салыну жоспарланған. Бұл тозығы жеткен 61 нысанның орнын басады. Жалпы еліміздегі денсаулық сақтау саласына тартылған инвестиция көлемі 26% болып тұр. Дәл қазір әріптесім Бірлік Берікұлы дәйекті сан айдарында тарқатып айтып берсін. Рахмет Сағыныш, арма ағайын, сала мамандарының жариялаған сандарына дәл қазір мен тоқталып өтемін. Өткен жылы денсаулық сақтау саласына тартылған инвестиция 122 миллиард теңгеге жетті. Оның шамамен 60%-ын мемлекет қаржыландырды. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда 26%-ға көп. 2017 жылы инвестиция көлемі 97 миллиард теңгеге жетіп, жылдық өсім 54,6%-ға теңелді. Ал мемлекеттік емес ұйымдардың салымы 35%-ке жеткен. Дәл қазір өздеріңіз көріп тұрғандай, міне 2013 жылдан бастап 2018 жылға дейінгі салынған инвестиция көлемі көрсетіліп тұр. Денсаулық сақтау саласына құйылған инвестиция көлемі жалпы капиталдағы инвестициялардың 1,1%-ін құраған. Өңірлердің үлесіне ойысайық. Денсаулық сақтау және әлеуметтік қызметтерге салынған инвестициялардың ең көп мөлшері Алматы қаласына тиесілі 17 миллиард теңге. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстыратын болсақ 18,9%-ке аз. Екінші орында Алматы облысы тұр. Өңірге 15,5 миллиард теңге инвестиция салынған. Бұл 2017 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 40,7%-ға артық. Ал үштікті 13,4 миллиард теңгемен Астана қаласы түйіндеп тұр. Айта кетейін, бір жылдағы инвестиция көлемі бірден екі есеге артқан. Өткен жылдың қаңтар-желтоқсан айларында бюджеттен денсаулық сақтау және әлеуметтік қызмет көрсету салаларына 72,5 миллиард теңге бөлінді.
Жергілікті бюджет қоры 52,4 миллиард тенге. Бір жылдық өсім 47%. Ал республикалық бюджеттен 20,1 миллион тенге. Яғни жалпы көлемнің 16,5% бөлінген. 2025 жылға дейін денсаулық сақтау саласына 1,3 триллион тенгеге жуық инвестиция тарту жоспарланып отыр. Денсаулық сақтау саласына тартылған қаражаттардың реті осындай, алдағы уақытта тағы өзгерістер болса, мен міндетті түрде хабарлайтын боламыз. Сағыныш, сөз сізде. Біршама келтірілген деректеріне рахмет, Бірлік, ал біз ары қарай жалғастырамыз. Денсаулық сақтау жүйесіне қыруар қаржы құйып, саланы нығайту күн тәртібінен түспейтін мәселе екенін аңғарған боларсыздар. Дегенмен осы адамның денсаулығына кері әсер ететін факторлар да кездесіп жатады. Айталық Павлодар қаласының тұрғындары пәтеріміз жылынбай, суық үйде бүрсіп отырмыз деп дабыл қағып жатыр. Айтуларынша көп қабатты үйлерде жылу әлсіреген. Бұған соңғы күндері қаһарына мінген арқаның шыңылтыр аязы әсер етті ме, әлде жылу беру мекемесінен кінәрат кетіп жатыр ма? Оны осы өңірдегі тілшіміз Ақмарал Есімханова анықтап көрді. Гүлмира Шамшиденова осы пәтерде 15 жылдан бері тұрады. Баспанасы суып кеткендіктен осылай қабат-қабат киініп жүруге мәжбүр. Қазіргі уақытта бұл шағын ауданда 200-ден астам тұрғыны бар, 4 баспананың иелері тоңып отыр. Далада аяз, содан бері міне үйдің салқын. 15-16 көрсетеді. Ұйықтағанда суық. Екі адел жалып жатамыз. Міне киініп жүрміз. Осында қиындықтарды екінші Павлодар шағын ауданының тұрғындары да көріп отыр. Бөлмелердегі жылу параметрлері нормаға сай емес. Жатын бөлмедегі температура плюс 22 градус болу керек болса, кей үйлерде плюс 17-ге төмендеген. Желілік судың қысымы да төмен. Давление нам то, что подали. Ыстық судың қысымы небәрі 100 грамм. 7-8 подъезде нормаға сәйкес емес. Қыстың басында 300 граммға көтерілген. Бұған дейін осы үйде қысымды көтеретін құрылғылар болыпты. Алып тастаған соң жағдай қиындады. Жылу тарату кәсіпорындары тұрғын үй инспекциясы мен пәтер иелері кооперативтерінің қызметкерлері үш топқа бөлініп тексеруде. Негізгі себептерін де анықтады. Негізгі себептері гидравликалық температуралық параметрлердің болмауы. Біз тексерген үйлердің 30%-інде осындай мәселелер. Сонымен қатар желілік судың температурасы нормаға сай емес. Осыған орай жылу тарату компаниясына шағым түсіріп талап қойдық. Мамандардың айтуынша, жылудың нормаға сай болмауына тұрғындардың салғырттығы да себеп. Кей үйлердің терезелері мен подъездері жылытылмаған. Жұмыс комиссиялары күніне 30-дан астам үйді тексеріп жатыр. Мәселені шешу жылу тарату компаниясына жүктелді. Соңғы тәулікте қала тұрғындары тарапынан жылу энергиясының жетіспеушілігіне қатысты 200-ден астам шағым түскен. Сала мамандардың айтуынша, олардың 30% ғана расталады екен. Қазіргі уақытта тұрғындардың шағымдары бойынша нақты шаралар қолға алынып, 10-нан астам үйдегі жылу параметрлері нормаға сәйкестендірілді. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, қорытынды жаңалықтар, Павлодар. Елімізде осы тәрізді әлеуметтік мәселелерді билікке жеткізетін, оның дұрыс және жылдам шешілуіне ықпал жасайтын қоғамдық кеңестер бар. Бүгін Астанада олардың екінші республикалық мәжілісі өтті. Қазақстанда 2016 жылдан бері түрлі деңгейдегі 200-ден астам қоғамдық кеңес құрылған. Құрамында 4000-ға жуық адам бар. Олар әр өңірдегі қабылданған шешімінің ашықтығын қадағалайды. Қажет кезінде кеңесші орган қызметін атқарады. Жиында бұл кеңестердің мақсатын жүзеге асыру барысында біраз кедергілер бар екендігі айтылды. 3 жылдан бері халық пен билік арасында дәнекерші болып жүрген кеңестерді қаржыландыру мәселесі шешімін таппай келе жатыр. Негізгі өзгерістер қатарында қоғамдық кеңестердің құрамын қайта қарау керек. 60 және одан үлкен жастағы адамдар саны басым, ал жастардың үлесі 5% ғана. Халық саны аз болса да, кей өңірлерде кеңестің құрамы 39-41 кісіге дейін жетеді. Кейде кеңестердің жергілікті мәслихаттың функциясын қайталайтын тұстары бар. Мұны да ескерейік. Я, өлшеп пішкен тон келте болмайды. Ел ішіндегі кез келген мәселені көпшілік болып ортаға салып, ақылдасу ағаттық емес. Жақсы үрдіс. Жуырда елордада осындай дүниелерді елебекшеп, талқылауға арналған сарапшылық алаңы ашылды. Ол маңызды деп аталады.
Ата айтып тұрғандай, бұл арада әр саланың білгірлері, өзісінің шеберлері кеңесімен бөлісет. Бұл алаң орталық коммуникациялар қызметінің базасында ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаевтың тікелей нұсқауымен ашылып отыр. Яғни енді бұл ресми мекемелер брифинг өткізетін бір жақты орын емес. Бағыты мен бағдары түрленіп отыр. Өйткені бұған дейін дәл осы орталық коммуникациялар қызметінде Шынтөбе, Қазталқысында баспасөз шаралары өткен болатын. Демек енді бұл орын болашақта түрлі форматтағы іс-шаралар өткізілетін заманауи орталыққа айналады. Алғашқылардың бірі болып, бүгін мұнда өнертапқыштар IT жобаларды қаржыландыру тақырыбын талқыға салды. Жастар ұсынған тың идеялардың 80% әдетте инвестор болмауы себепті қағаз бетінде қалып қояды екен. Астана Хаб былтыр 150-ден астам компанияға көмек көрсетті. Тартылған инвестиция 250 миллион тенге. Келесі кезеңде оның көлемін 1 миллиард тенгеге жеткізу жоспарлануда. Қазақстанда сапалы жобалар көп болуы тиіс. Әлеуметтің айтары көп. Елімізде көп қабатты тұрғын үйдегі жедел сатылардың көбі ескірген. Сондықтан тұрғындар жазым болып қаламыз ба деп алаңдайды. Тіпті кейбірінде лифтілер жұмыс жасамай қалған. Салдарынан жоғары қабатта тұратын азаматтар үшін мініп түсу мұң болып тұр. Түйткілді мәселе шешіледі ме? Бұл бағытта қандай жұмыстар атқарылмақ? Әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтасын. Петропавлдық Илона Юнанова қаланың орталығында тұрады. 9-шы қабаттағы пәтеріне күніне кемінде 5-6 мәрте баспалдақ пен тіп көтеріледі. Осылай жүргеніне біраз жыл болды. Кешке жұмыстан шаршап келем, қолымда азық-түлікке толы пакетім бар. Мұндай кезде әрине ентігіп, әбден шаршап кетем. Ограждение поставили для того, чтобы никто не провалился в шахту лифта. Там дыра. Ал лифтінің бүгінгі көрінісі осы. 90-шы жылдардың соңында істен шыққан. Содан бері әсіресе жоғарда тұратын егде жастағылар үйде амалсыз қамалып отыр. 18 лет не работает. Лифтінің жұмыс істемей тұрғанына 18 жылдай болды. Қызмет көрсету кәсіпорны тарап кеткен соң жағдай осылай болып қалды. Қазір барлығын жаңалау қажет. Ал оған шамамен 10 миллион теңгеге жуық қаржы керек. Қаладағы жедел сатылардың көбі ескіргенмен олардың жұмысын тоқтату туралы шешім қабылдайтын мекеме жоқ. Бір ескерері, оқыс оқиға орын алса сервистік компания жауап бермейді. Сондықтан тұрғындар сақтық шараларына көңіл бөлінсе дейді. Экспертизу проектирования. Осыдан 2,5 жыл бұрын сараптама жұмыстарын тағайындап лифтіні тексердік. Ол үшін тұрғындар 800 мың теңге жинап берді. Ал құжат тек 3 жылға ғана арналған. Әкімдіктен қолдау болмаса, ертең тағы ақша жинауымызға тура келеді. Қалада қазір 338 лифті бар. Олардың әр үшіншісі 25 жылдан астам уақыт қызмет етіп келеді. Бүгінгі күні Петропавл қаласындағы көп қабатты тұрғын үйлердегі лифтердің сапасын көтермейді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, іші кір, лас, оның үстіне жарық самдары да сынған. Мұнымен қоса, тоқтап қалсаңыз, лифт жөндеушінің нөмірі де көрсетілмеген. Жалпы бүгінгі күні Петропавл қаласындағы 340-ға жуық лифтің 100-ден астамын ауыстыру керек. Жағдайды әкімдік өкілдері биыл бақылауға алмақ. 2014-тан. Соңғы рет қалада 2014-15 жылдары өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы бойынша лифтілер жөнделді. Бүгінде 178-і ауыстыруды талап етеді. Сондықтан жергілікті бюджеттен осыған қаржы бағыттайтын боламыз. Ақтөбеде 300-ге жуық лифтіні жедел ауыстыру қажет. Олардың қызмет ету мерзімі өткен. Былтыр оқыс оқиға болып жас келіншек көз жұмды. Сондықтан жергілікті бюджеттен 40 миллион теңге бөлініп, бесеуінің көтеру механизмі жаңартылды. Бұл соманы тұрғындар 7 жыл ішінде кейін қайтарулары тиіс. Биылда тиісті жұмыстар жүргізілмек. Биыл Ақтөбе қаласы бойынша 100 лифті ауыстыру жоспарда бар. Осы айдың ішінде қазіргі таңда уже 7 лифті ауыстыру жұмыстары басталып жатыр. Ал Атырауда аталған проблема алдағы 2 жылда түбегейлі шешіледі. Бүгінде термо жаңғырту бағдарламасы аясында лифтілер жөнделе бастады. Жергілікті бюджеттен 75 миллион теңге бөлініп, 6 үйге жаңа лифт қойылды. Атырау қаласына 32 лифт керек. Соның ішінде Алмагүл мөлтек ауданына 24 лифт, қалғаны қала бойынша. Қазір қаржы табылды. Сондықтан бірінші кезекте осы мәселені шешуге ден қойылды дейді жауапты мамандар. Самат Қайырденұлы аймақтағы тілшілердің көмегімен қорытынды жаңалықтар. Осы коммуналдық тұрғын үй шаруашылығы сапалы қызметті талап ететіні рас. Салада атқарылып жатқан нәтижелі істер де бар. Солардың бірі пәтер иелері кооперативтерін цифрландыру. Мәселен, Алматыдағы 800-ден астам пәтер иелері кооперативтері электрондық жүйеге ауыстырылып жатыр.
Енді әр кооперативтің атқарған жұмысы мен есеп қисап туралы барлық мәлімет арнайы ақпараттық базада сақталады. Көпқабатты үй тұрғындары оны қалалық тұрғын үй басқармасының ресми сайтынан ашып көре алады. Жаңа жүйенің артықшылықтары жөнінде келесі сюжетте. Қаладағы көпқабатты үйлердің өзекті мәселесі жетерлік. Ол коммуналдық қызметтің сапасыздығы, жылу мен су, жарық пен тазалықтың нашарлығы. Сондықтан тұрғындар пәтер иелері кооперативтердің жұмысына көңілдері толмайды. Мысалы, бір ғана Север атты кооперативтің қарамағында 1000-нан астам пәтер бар. Ал олардың барлығына бірдей қызмет көрсету оңай шаруа емес, дейді кооператив басшысы. Біз әр пәтердің есігін қағуға мәжбүрміз. Жалпыға жиналыс өткізейік десек, барлығы келмейді. Сондықтан үйге жеке ақпараттық парақша таратамыз. Оның барлығына уақыт көп кетеді. Кооператив басшылығын тұрғындардың өздері сайлайды. Сол себепті бұл іске жергілікті биліктің араласуға құқы жоқ. Енді бұл күрмеуі қиын мәселенің шешімі табылған сыңайлы. Бұдан былай кооперативтердің жұмысы толық цифрландырылып, электронды жүйеге ауыстырылады. Онлайн кіріп, жаңа қандай сұрақтар көтеріліп жатқанын біледі біріншіден. Екіншіден сол қойылған сұрақтарды өздері жаңағы дауыс беру арқылы растап қатыса алады жалпы жиналысқа. Одан кейін айта кететініміз, жаңағы қазір көп сұрақтар туындайды. Жалпы жиналыста ана қолдарды өтірік қойған, фальсификация дейміз ғой, сол сұрақтардың бәрі жойылады деп ойлаймыз. Электрондық цифрлық қолтаңбаның көмегімен сіз кез келген уақытта кооператив жұмысына баға беріп, пікір жазып, басшылықты сайлай аласыз. Қазір басқарманың сайты сынақ ретінде жұмыс істеп тұр. Ол қажетті ақпаратпен толықтырылып жатыр. Егер есеп қисап туралы мәліметті білгіңіз келсе, оны осы жерден көруге болады. Тарифтер мен үйдің жөндеу жұмыстарына төленген ақшаңыздың қайда жұмсалып жатқанын да білуге болады. Қазіргі уақытта Алматыдағы 800 пәтер иелері кооперативтерінің 600-ден астамы мәліметтер базасына енгізілді. Ол шамамен 5000 көпқабатты үй деген сөз. Ал электрондық қызмет толықтай екінші жарты жылдықта іске қосылады. Алмас Садуақас, Кенже Амраев, қорытынды жаңалықтар, Алматы. Жастарға жайлы жағдай жасау болашаққа салынған инвестиция. Міндетті түрде жемісін береді. Мысалы, елордадағы жас ғалымдар жарамсыз жатқан жерлерді жайылымға айналдырудың сырын ашты. Әрі ел аумағын онлайн бақылап, топырақ құнарлығы туралы жедел ақпарат берудің жолын тапты. Балық өндірісін өргендетуде де тың жаңалықтар бар. Жасампаз жастардың жобаларымен әріптесім Гүлмайра Қуатбайқызы танысып қайтқан еді. Сюжетке назар аударайық. Алдағы уақытта егінің қанша пайызы жиналып, қаншасы қарасында қалғанын шаруа қожалығының басшысынан бұрын әкімшілік білетін болады. Жас ғалымдар тың жаңалық ойлап тапты. Ұшқышсыз аппараттар арқылы жедел түрде жер телімін бақылап, картаграммасын жасайды. Бұған агрохимиялық және спектрлік сараптаманы қосыңыз. Екі мәлімет бар, иә? Бір фермер берген мәлімет бар акиматорға, и біз берген. Біз берген, ол бізде онлайн дейді ғой. Анықтап, біз айта аламыз, қашан не істелген, космостан қарап. Мына жерде біз көріп отырмыз, мына жерде біз жерде бірдеме істелген, мына жерде істелмеген дегенді. Осы бүкіл мәліметті әр күнге біз мәліметті беріп, оның айырмашылығы біз берген мәлімет бойынша, фермер берген мәлімет бойынша ол 10%-ға жетеді. Жоба өткен жылы Қостанай, Ақтөбе, Ақмола облыстарында тәжірибеден өткізілген. Зерттеу нәтижесінде осы өңірлердегі жердің 10% пайдаға аспай жатқандығы анықталды. Ақпараттың дәлдігі 95% дейді география ғылымдарының магистрі Шолпан Уәлиева. Ал Қазақ агротехникалық университетінің аға оқытушысы Әділбек Ноғаев құнарлылығын жоғалтқан жайылымдарды қайта қалпына келтірудің әдісін ұсынып отыр. Бұршақ және астық тұқымдасы жоқ қоспаларын жайылымдар мен шабындықтарға тікелей себу арқылы жасап отырмыз мысалы. Бұрынғы тәсілдерде оны біз өңдеп, содан кейін біз себетінімізді. Зерттеу басталмай тұрып, ол жерлердің өнімділігі бізде, яғни құлдыраған болғандықтан, тапталған болғандықтан, олар 3-4 центнерден аспайтынды. Қазіргі кезде 15 центнерге дейін жоғарылады. Ғылыми зерттеудің негізгі мақсаты мал азығын арттыру. Бүгінде ел аумағында 188 миллион гектар жайылым бар. Оның 27 миллион гектары жарамсыз жатыр. Алайда олардың барлығын пайдаға асыруға болады, дейді маман. Оттегі мөлшері жергілікті 5 миллиграмм литр деп айтуға болады. Ол біздің балықтарға жақсы әсер етеді дегеніміз. Ал жас профессор Гүлжан Әубәкірова балық шаруашылығын дамытуды қолға алған. Содан гидрохимиялық тәртібін, балықтардың азықтық қорын және ихтиофаунаны зерттейді. Қазіргі кезде бізде бұл орталық Қазақстан бойында бізде бекіре тұқымдастар балықтар өсіріліп жатыр. Біздің
жанағы аймаққа бұл өсірілмейтін балықтар деп айтуға болады. Болашақта бұлардан тұқым алу деген жұмыстар, сондай бір жұмыстарымыз жобадан. Бекірені қолдан өсіру Атырау, солтүстік Қазақстан және Ақмола облыстарында қолға алынған. Әдетте өзен көлдердегі оттегі қыс мезгілінде 3 жазда 10 миллиграмм болуы шарт. Ал қолдан жасалған тоғандарда оттегі мөлшері жыл 12 ай бір қалыпты. Бұл балықтың өсіп жетілуіне ықпал ететін негізгі факторлардың бірі. Мына бекіре балығы осыдан 6 жыл бұрын Алматыдан алып келінген. Бастапқыдағы салмағы 30 грамм болатын, ал қазір 10 килодан асып түспесе кем түспейді. Табиғи өзен көлдерде осынша уақыттың ішінде мұндай салмақ жинау мүмкін емес. Ғалымдар зертханада арнайы күтіп баптап күніне 3 мәрте тамақтандырады. Елімізде жылына шамамен 3000 тонна балық қолдан өсірілсе, 40000 тоннасы өзен көлдерден ауланады. Алайда бұл ішкі нарықты толықтай қамтамасыз етуге жеткіліксіз. Жасампаз ғалым балық өндірісін дамыту үшін алдағы уақытта солтүстіктегі өзен көлдерді суыққа төзімді гибридтермен толықтыру жобасын жүзеге асырмақшы. Жалпы жастардың тыңға түрең салған инновациялық бастамалары ғылымға негізделген экономиканың өрісін кеңейтіп, ауыл шаруашылығын өркендетуге сеп болмақ. Гүлмайра Қуатбайқызы, Мейрамбек Ахмаханов, қорытынды жаңалықтар. Бүгінге айтарымыз осы. Жаңалықтарды арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.